Мен саған бір құпия айтайын ба? Бірақ ешкімге тіс жарма. Бұл екеуміздің арамыздағы сыр болып қалсын. Мен күнде кеш батқанда жұлдыздар арасымен жер ғаламшарына ұшып келемін. Ертегін жақсы көретін Ерсұлтан мен Кәусәрді білесің ғой. Олардың үйінің шатыры менің сиқырлы бөлмем. Мыңдаған жылдар бойы осы жер құпия мекенім болатын. Бірақ құпияның құлпы ашылатын кез келеді екен. Мен ғажайыптар ғаламшарынан келген ертекшімін. Балалардың досымын. Өйткені олар тылсымға сенеді, адал достықты бағалайды. Менің сиқырлы кітабым ертегінің қазынасы. Саған арнап ертек айтайын. Ол Ерсұлтан мен Кәусәр қайда кетті? О, сендер не істеп отырсыңдар? 2 сағаттан кейін жаңбыр жауасы үшін құжаттарды дайындап қойдық. Біз ол жаққа барлық тамақтарды қойып қойдық. Жаңбырдан қашып жүрсіңдер ме? Иә. Ендіше мен сендерге осы жайлы керемет ертек айтып берейін, жарай ма? Иә. Қол шатырыңды маған бере тұр. Қол шатырды мына жерге қоя тұрайын. Оп. Ал ендіше ертегі тыңдауға дайындалды. Сиқырлы кітабым ашыла ғой. Қане мен көзілдірігімді бере ғой. Міне. Міне. Ерте-ерте-ертеде бір өздерің сияқты кішкентай тамшы өмір сүріпті. Ол тамшының әкесі анау мұхит пен теңіздер болса, ал анасы көктегі қара бұлт екен. Сөйтіп тамшы ақырындап өсет. Ол қайда барғысы келеді деп ойлайсыңдар? Анау көктен тезірек жерге түскісі келеді. Мынау Кәусәрдің танауына тыңк деп тамғысы келеді. Ерсұлтанның маңдайына пох деп тамғысы келеді. Асығады сол күнді күтеді. Тезірек барсам ғой шіркін, тезірек жерге түссем ғой. Өйткені төбеден қараған кезде анау жасыл тау, жасыл ағаш, қып қызыл сары, неше түрлі түрлі түсті гүлдер. Солардың ұзақ көтет арманы. Иә, бір күні арманына жетеді де, анасы рұқсат беріп, жерге нөсерлеп жауады. Сөйтіп, жаңбыр біздің тамшымыз жерге келе бергені сол еді. Бір кісі осындай қолшатырын ұстап алып кетіп бара жатыр екен. Жаңбыр ол кісінің маңдайына тамғысы келеді, ана кісі бүйтіп бух кіріп алады. Танауына тамғысы келеді, бух деп жауып алады. Бұл неге менен сонша қорғанады? Мен бұған не істеп қойдым? Бұл неге менімен амандаспайды? Неге маған сәлем бермейді деп тамшы ренжиді. Сөйтіп тағы да барғысы келеді, сонда да ана кісі бух бух деп қолшатырдың астына кіріп алады. Не көрдіңдер ме? Сөйтіп тамшының көңілге түсіп кетеді. Жарайды, мен бұл кісімен ойнамаймын, басқа жаққа барам. Деп басқа жаққа барса, бір адам шатырын жөндеп жатыр екен. Шатыры кірлік бетіпті. Тамшы ойлайды, ах, мен онда бұл кісіге көмектесіп, бұның шатырын жуып шайып берейін. Деп нөсерлетіп, жауын боп, төгіліп кеп қалған кезде, ана кісі, ой, мына жаңбыр тағы да жауды ма? Үйімнің бәрін бұтшын шығаратын болды ғой. Үйімді су басып кететін болды ғой. Жаумай ақ қойса болар еді осы деп. Қатты ренжиді. Оны естіген тамшы ол да ренжиді. Мен бұл адамға жақсылық жасамақшы болдым ғой. Бұл неге маған ренжіп жатыр? Неге ашуланады? Не үшін айтпайды тамшы? Иә, сөйтіп айтқысы келеді. Бірақ адамдарға сөйлей алмайды ғой. Сөйтіп ренжиді де, жарайды, онда мен де ешкімге көмектеспеймін. Сонша күткенім осы болды ма? Деп көкке қарай өзінің анасына қара бұлтқа барады. Иә, көңіл күйі түсіп кетеді, анасына барады. Анасына айтады, анашым, неге адамдардың бәрі қатыгез, мені неге жек көреді бұлар? Саспа балам, әлемде мейірімді жандар көп. Әлі өзің саған жақсы сәлем беретін. Олар мейірімді, бірақ олардың жұмыстары көп болған кезде. Иә, жұмыстары көп. Жаңбырды
қаламайды, жақсы көрмейді ме екен? Иә. Сөйтіп анасы түсіндіреді. Жарайды деп, біздің тамшымыз бітіп демалып отырған кезде қараса, анандай жерде Кәусәр сияқты бір кішкентай қыз жылап отыр екен. Бұл неге жылап отыр деп қасына барып қараса, қыздың қасында кішкентай қызғалдақ гүл өсіп тұр екен. Бірақ ол ақырындап солып бара жатыр. Неге солып бара жатыр? Үйткен су көрмеген. Жердің бәрі құрғақ болып кеткен. Сол кезде қыз армандап отырады. Шіркін, қазір жаңбыр жауса ғой, мына айналаның бәрін ылғалдандырып, менің кішкентай құрамаса ғой. Иә, кішкентай қызғалдағым құрап кетпесе екен, қайттан бой көрсетсе екен деп армандап отырады. Сол кезде тамшы. Алақай, мен онда бұл кішкентай қызға көмектесем деп те нөсерлетіп кеп жаңбыр болып сіркіреп жауады. Жаңбырдың даусын қалай жасауға болады, білесіңдер ме? Істеңдер. Өстіп. Деп, біздің тамшымыз жаңбырға айналып, жаңағы қызғалдақты қайтадан оятып алады. Қуанат. Қыз қуанат. Сол айналадағы адамдардың бәрі қуанат. Жақсы болды. Біздің шөбіміз шығатын болды. Мына жусанымыз өсетін болды. Жақсы болды деп қатты мәз-мейрам болып қуанат бәрі. Бір күні тамшы өзінің анасының қасында отыр еді. Анасы: "Жарайсың балам, сен бүгін үлкен жақсылық жасап келіпсің. Жарайсың, мен сенімен мақтанам" дейді. Сол кезде тамшы сұрайды: "Анашым, ал сендер мына әлемдегі бүкіл құрғап жатқан елдерді, соларды қайдан білесіңдер? Оларға көмектесу керек екенін қалай сезіп қоясыңдар?" дейді. Сол кезде айтады: "Біздің жел деген көмекшіміз бар. Жел бізге неше түрлі ақпарат алып келеді. Ана жақта мына ауыл қурап жатыр, ана жақта бірақ ол көрінбейді. Бірақ ол көрінбейді. Неше түрлі жаңалықтарды жел деп тұрса айтасың, Ерсұлтан гуілдетіп кеп біздің қара бұлт қайтады. Сол кезде қара бұлттар адамдардың бәріне көмектеседі. Сөйтіп отырған кезде есікті қағып жел кіріп келеді. Қара бұлт анамыз: "Мен ана жақтан бір хабар алып келдім. Ана жақта бір үлкен ауыл қурап жатыр екен. Шөптердің бәрі қурап, күнбағыстары бой көтере алмай, сабақтарының бәрі сол быт-шыт болып жатыр. Сіздер тез көмектесулеріңіз керек. Мен есімнен шығып кетіпті. Мен баяғыда айтуым керек еді сіздерге" дейді. Сонда қара бұлт тамшыға: "Жүр балам, сен де өстің. Адамдардың бәріне көмектесейік. Жүр, нұрымызды бөлсейік. Жаңбыр болып құйылайық" деп сол ауылға барады да нөсерлеген жауын төгеді. Жаңбыр төккеннен кейін ана ауылдағы адамдардың бәрі, шаруалардың бәрі мәз-мейрам болады. Өйткені егістіктер шығады. Кейін жаңбырды жақсы көреді. Бидайлары, арпалардың бәрі өседі. Күнбағыстар бой көтереді. Су береді. Иә, жоңышқалар өседі. Олардың бәріне су береді, ылғалдандырады. Сөйтіп тіршілік келеді. Көрдіңдер ме? Тамшының қандай зор пайдасы бар екенін? Иә. Сондықтан жаңбырдан қорқуға бола ма екен? Жоқ. Иә. Бірақ жауынның астында көп ойнауға да болмайды, иә? Өйткені суық тиіп қалуы мүмкін. Дұрыс па? Иә. Yeah. Ертегі ұнады ма сендерге? Иә. Yeah. Ал енді бізді кім күтіп отыр деп ойлайсыңдар? Бүлдіршіндер. Дұрыс, өздерің сияқты кішкентай тәп-тәтті бүлдіршіндер күтіп отыр. Ұйықтайын десе ұйықтай алмай отыр. Өйткені олар не күтіп отыр? Қоштасқанымызды. Дұрыс айтасың, Кәусәр. Ал енді қоштасайық. Сау болыңдар, ботақандар. Ал мен ертеңгі ертегілерімді дайындай берейін, иә? Иә. Қол шатырмен ойнай берсеңдер болады. Иә. Осы мен ертегі дәмі. Мен келіп көрпеңді жабам, басыңнан сипаймын баяп, қайырлы түн тілеп саған. Түн аспан шырағын жақты, алтын күн маужырап батты, көзіңді жұма ғой ботам, ұйқыға бата ғой тәтті. Бесік боп тербесін бұл ән, бағытты аспанға бұрам, жап жарық жұлдыз боп көкте,
Uykunda kuzetip duram.